Сайызға қаншалықты дайын болсаң да, жүрек екі есе қағатыны анық. Ол қобалжу. Біз 21-ші ғасыр көш басшысы бағдарламасының түсірілім алаңындамыз. Ата-аналар мен жүргізушілер қатысушыларға ақыл кеңесін айтып жатыр. Қазір студияға кіргеннен кейін қобалжып уайымдап, кішкене білгендеріңізді ұмытып қалмаңыздар, иә? Барынша қысылмай, емін-еркін ойнауға тырысыңыз. Бірнеше секундтан кейін біз бастаймыз. Жирма бірінші ғасыр көш баршысы. Асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар. Бәрінен де кітап оқып, білім алған озар дегенді жиі естейтінбіз. Бұл сөз бүгінде өзінің мән мағынасын жойған жоқ, өйткені қай кезде де білімдінің бәсі жоғары. Армысыздар, ардақты көрермен, Абай атамыздың өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап деген асыл сөздерін өздеріне ұран еткен көшбасшылар, қош келдіңіздер. Ойын сауықты емес, білімді қуған, уақытты пайдалы өткізуге бағытталған білімділер бәйгесі, 21-ші ғасыр көшбасшысы интеллектуалдық бағдарламасы эфирге қайта оралды. Сіздермен бірге бағдарлама жүргізушісі мен Досымбек Қонысбекұлы және студиямыздың сыртында сіздер үшін қобалжып, тілектеріңізді тілеп тұрған ата-аналарыңыз және әріптесім Айжан Байкен. Құрмет көрсетіп қояйық ата-аналарымызға. Білгілер сайысы басталды. Ата-аналармен бірге жанымды шүберекке тиіп, қатты тоқып тұрмын. Сонымен көшбасшылар, студиямызға қош келдіңіздер. Қалай, дайынсыздар ма? Дайынбыз. Дайынсыздар, иә? Сіздер? Дайынбыз. Енді ойынымызды бастамас бұрын өздеріңізбен танысып алсақ, Аружан. Баршаңызға сәлем, менің есімім Бекқали Аружан Сесенғалиқызы, Маңғыстау облысы Ақтау қаласынан келіп отырмын. Болашақта таңдап отырған мамандығым IT саласы, Қазақстанның технологиясын дамытқым келеді. Бәрекелді, Ерасыл. Қайырлы күн, қазақ елі. Мен Жамбыл облысы Жамбыл ауданы Айша Бибі ауылынан келіп отырмын. Менің болашақтағы мамандығым IT мамандығы, негізгі пәндерім информатика, математика. Жақсы. Нұрай, сізді тыңдайық. Сәлем көрермен, менің есімім Жанайна Нұрай, Ақтөбе облысы Темір ауданынан келіп отырмын. Сүйіп таңдаған мамандығым менеджмент және басқару. Бәрекелді, Алтын. Арма қазағым, менің аты жөнім Мұхамеджан Алтын Айдосқызы, Алматы қаласы нөмір 205-ші жалпы білім беретін мектептен келіп отырмын. Таңдаған мамандығым дипломат, себебі еліміздегі халықаралық қатынастарды одан да биік деңгейге жеткізгім келеді. Бәрекелді, тілегіміз орындалсын. Сәулебек. Астана қаласынан жалынды сәлем. Менің есімім Тілеутай Сәулебек. Болашақта шығыш болуды жоспарлап отырмын. Және де осы мақсатыма жету үшін аянбай еңбек етемін. Бәрекелді. Аяулым, сіз тыңдайық. Армысыздар, қазақ елі. Менің есімім Мейрамхан қызы Аяулым. Мен Абай облысы Аягөз қаласынан келіп отырмын. Менің болашақ мамандығым журналист. Себебі бұл менің бала кезден бергі арманым болып саналады. Жақсы. Арманыңыздың орындалуына тілекшіміз. Сіздермен танысып алдық. Құрметті ойыншылар, алғашқы кезең пирамида кезеңі деп аталады. Пирамиданы бәлкім барғандарыңыз да бар шығар, енді ол алыстан қарағанда онша биік емес сияқты көрінуі мүмкін, алайда ұшар басына шығу үлкен қажыр мен қайратты, үлкен еңбекті талап етеді. Сондықтан біздің пирамидамызда сондай. Ойынның шартын түсіндіре кетейін мен сіздерге. Пирамида кезеңінде экранға 5 секторға бөлінген 5 түсті пирамида шығады. Әр түстің астында әр түрлі тақырыптағы сұрақтар жарияланған. Пирамида жоғарылаған сайын сұрақтар күрделене береді. Сәйкесінше дұрыс жауапқа берілетін ұпай саны да жоғарылайды. Түсінікті ме ойын шарты? Онда пирамида кезеңі бастаймыз. Алғашқы кезеңді, Аружан, өзіңіз бастаңыз. Таңдау еркі өзіңізде, есіңізге сала кетейін, сіз тек екі ұяшықты таңдай аласыз. Қай ұяшықты таңдайсыз? Үшінші ұяшық. Сұрақ бақылап тұрыңыз. Электр лампасын ойлап тапқан қай ғалым?
Бәлкім Ньютон. Дұрыс емес. Бұл Томас Эдисон. Аружан, сіздің тағы бір мүмкіндігіңіз бар. Қай ұяшықты таңдайсыз? Екінші ұяшық. Екінші ұяшық. Сұраққа құлақ түрейік. Алматыдағы Қазақ ұлттық өнер академиясы кімнің атында? Ойланайық. Жалпы өнерге қызығушылығы бар ма еді? Жоқ, информатты таңдап отырық. Негізінде военный жаққа қызығушылық көп. Сіздің жауабыңыз? Алматыдағы Қазақ ұлттық өнер академиясы Жүргеновтің атында. Дұрыс, Темірбек Жүргенов атында. Дұрыс. Бәрекелді, сіз екі ұпай иелендіңіз, ары қарай ойынды Ерасыл. Өзіңіз жалғастырыңыз, қай ұяшықты таңдадыңыз? Екінші. Екінші ұяшық. Сұраққа құлақ түрейік. Елтаңбада қолданылған негізгі түс. Жауабыңыз? Елтаңбада қолданылған негізгі түс сары. Дұрыс, сары, алтын түсі. Ары қарай ойын жалғастырамыз. Сіздің тағы бір ұяшықты таңдауға мүмкіндігіңіз бар. Қай ұяшық? Үшінші. Үшінші ұяшық. Кеңес үкіметі 75 жыл бойы қай мәселенің күрмеуін шеше алмады? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Кеңес үкіметі 75 жыл бойы шеше алмаған мәселесі ол азық түлік мәселесі. Алайда есеп қисапта оның барлығы тамаша болатын. Ойындар қарай Нұрай жалғастырады. Нұрай, сіздің таңдауыңыз? Үшінші. Нұрай үшінші ұяшықты таңдады. Сұраққа құлақ түрейік. Қазақ мәдениетінің еуразиялық бастауы туралы пікірді кім бірінші болып айтты? Нұрайдың жеңгесі бүгін қолдауға келіп отыр. Сонау Ақтөбеге. Мүмкіңіз бай? Жақсы. Дайындығы қалай қайынсыңызды? Жақсы. Осы сұраққа дұрыс жауап берді деп ойлайсыз ба? Көреміз енді бұйырған. Негізі жақсы білет ол деген сабақтың бәрін. Тоқтатамыз ба? Нұрай, сізге берілген уақыт аяқталды. Сіздің жауабыңыз? Гумбольдт. Қалай? Гумбольдт. Жоқ, дұрыс емес. Қазақ мәдениетінің еуразиялық бастау туралы ең алғаш айтқан ол Шоқан Уәлиханов. Ары қарай ойынымызды жалғастырамыз. Сіз тағы бір ұяшықты таңдай аласыз. Төртінші ұяшық. Төртінші ұяшық. Нұрай төртінші ұяшықты таңдады. Сұрағы. Өтеген батыр дастанының авторы. Махамбет. Махамбет өтеміз олы дейді. Дұрыс емес. Дұрыс емес, өтеген батыр дастанының авторы ол Жамбыл Жабаев болады. Ойында ары қарай алтын сіз жалғастырасыз. Сіз қай ұяшықты таңдайсыз? Үшінші ұяшық. Сұраққа құлақ түріңіз. Екшектің бірін қатты, бірін сәлпәл кем бұра. Нағыз қазақ қазақ емес. Нағыз қазақ домбыра деген өлең жолдарының авторы кім? Абай Құнанбаев? Дұрыс емес. Өкінішті дұрыс емес, бұл Қадыр Мырзалиев. Сіз тағы бір ұяшықты таңдай аласыз алтын. Мүмкіндікті ұтымды пайдалануға тырысыңыз. Екінші ұяшық. Екінші ұяшық. Сұраққа құлақ түрейік.
Әлемдік аренада жүлделі орындардан көрініп жүрген қазақстандық шабандоз кім? Жауап жоқ. Бұл олимпиада чемпионы Винокуров, Александр Винокуров туралы сұрақ болатын. Жақсы ойындар қарай Сәулебек жалғастырады. Сәулебек, сіз қай ұяшықты таңдайсыз? Үшінші. Қазағын маса болып ызыңдап, надандық ұйқысынан ояту үшін қай ақын, ғалым ғұмырын сарп етті? Ахмет Байтұрсын Қойди. Сәулебек, жауабыңыз? Абай Құнанбайұлы. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Бұл ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов. Сонымен сіздің тағы бір мүмкіндігіңіз бар, Сәулебек. Ойланыңыз, қараңыз, қай ұяшықты таңдайсыз? Төртінші. Сұрақ мынадай. Қыпшақтардың Жанкент, Баршынкент, Сығанақ қалалары орналасқан өзенді атаңыз. Сырдария ма деп ойлап тұрмын? Сырдария. Мүмкін. Бірақ дұрыс жауап қалай болар екен? Сонымен Сәулебек, сіздің жауабыңыз? Әле. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Қыпшақтардың Жанкент, Баршынкент және Сығанақ қалалары орналасқан, бұл Сырдария өзенінің бойында орналасқан. Жақсы, ойынды ары қарай аяулым жалғастырады. Аяулым, жаңа байқадым, қарсыластарының сұрақтарына жауап беріп тұрған сияқты болды. Сіз өзіңіздің бағыңызды сынап көріңіз. Қай ұяшықты таңдайсыз? Үшінші ұяшықты таңдаймын. Аяулым үшінші ұяшықты таңдады. Сұрағы. Дәрігер Айболит туралы ертегіні жазған жазушы. Не вообще сасқалақтап жатыр бұлар. Сразу қиын таңдап жатыр да олар. Бірді таңдамайш. Бала ғой қанша кітабы. Кішкене логикаларын естімей жатыр. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Бұл Корней Иванович Чуковский деген жазушы. Дәрігер Айболит ертегісін жазған. Әрине, қазіргі Рапунцель мен Шрекпен өскен ұрпақ Дәрігер Айболитті көре қоймаған шығарсыздар. Дегенмен сіздің тағы бір мүмкіндігіңіз бар. Ойын жалғастырайық. Қай ұяшық таңдайсыз? Таңдауым екінші ұяшық. Екінші ұяшық. Қазақ тілі мен әдебиеттану ғылымының бастауында тұрған көрнекті ғалым, лингвист, ағартушы әрі Қазақ газетінің редакторын атаңыз. Журналист болам деген қатысушы міндетті түрде жауабын білу керек. Көрнекті ғалым, лингвист, ағартушы әрі Қазақ газетінің редакторы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов. Дұрыс, Ахмет Байтұрсынов. Дұрыс, міне, құрметті көрермен, құрметті ойыншылар, біздің алғашқы кезең, пирамида кезеңі осылай аяқталды. Өкінішке қарай, біздің ойыншыларымыздың біразы өздеріне қойылған сұрақтарға жауап бере алмады. Бәлкім ойынның басы, жарыстың басы кішкене қобалжу бар шығар бойларыңызда. Біз енді ойыншыларымыз кім қанша ұпай жинады екен? Соған қазір назар аударайық. Міне қазіргі сәтте Аружан 2 ұпай, Ерасыл 2 ұпай, Нұрай, Алтын, Сәулебек үшеуі мүлдем ұпай алмаған, аяулымда 2 ұпай еленіпті. Алда келе жатқандар барлығыңыз тең келе жатырсыздар, ал үш ойыншымыз мүлдем ұпай жинаған жоқ. Ойын шарты бойынша осы кезеңде бір ойыншы ойынды тоқтату керек. Алайда қазір үш бірдей ойыншы ешқандай ұпай жимады, сол себепті біз қазір
Қосымша сұрақ кезеңін өткіземіз. Оның шарты мынадай. Сіздерге бір сұрақ қойылады. Сол сұрақтың дұрыс жауабын берулеріңіз керек. Тіпті қателескен жағдайда да, кімнің жауабы дұрыс жауапқа жақын болады, сол арғарай ойынды жалғастырады. Ал мүлдем қатты қателескен ойыншы ойынды тоқтатады. Шарт түсінікті ме? Онда қосымша сұрақ. Құлақ түріп тыңдаңыздар. Қай жылы Кенесары сарбаздары Ақмола бекінісін өртеп жіберді? Сіздерге берілген уақыт аяқталды. Құрметті қатысушылар, Нұрай, сіз бастаңыз. Қай жылы деп ойлайсыз? 1841. Жақсы. Сіздің жауабыңыз, Алтын? 1839 жылы. Сәулебек, сіз қалай ойлайсыз? 1756. Сонымен дұрыс жауабы 1838 жылдың мамыр айындағы болған жағдай еді, оқиға еді. Нұрай мен Алтынның жауабы дұрыс жауапқа жақын, сол себепті бұл кісілер ойындар қарай жалғастырады. Сәулебек, өкінішке қарай біз сізбен қоштасамыз, сіз осы жерден ойынды тоқтатасыз. Өмірде сізге сәттілік тілейміз, жолыңыз болсын, рахмет сізге көп-көп. Сау болыңыз. Ойын басталғалы бері бірнеше сұрақтың жауабын дұрыс айттыңыз. Дегенмен де Сәулебек бірінші айналымды аяқтады. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы көңіл күйім. Әлі жас қой, әлі талай жеңістер алдында. Сәулебек, қасыма келсең, неге? Неге дергі болды келесі айналымға өтуге? Мен басында ойлағам, келіп өзімді сынап көрем деп. Мен сынап көрдім өзімді. Қандай әсер алдың енді өзіңді сынап көргеннен? Негізі жақсы әсер, мен өзім осында жерде тәжірибе алғым келген болатын, және тәжірибені алдым деген ойдамын. Көңіл күйің мүлдем түскен жоқ, иә? Жоқ. Ендеше саған сәттілік, жолың ашық болсын. Міне, құрметті көрермен, бір ойыншымыз Сәулебек ойынды тоқтатты, ал бес қатысушы жарыстар қарай жалғастырады. Енді келесі кезеңге дайындалыңыздар. Кішкене серпіліп алыңыздар, ешқандай қобалжымаңыздар. Келесі кезең блиц сұрақтар деп аталады. Бұл блиц сұрақтар кезеңінде әр секунд маңызды, сіздерге уақыт беріледі. Сұрақтар қойылады, әр қайсыңызға 5-5 сұрақтан қойылады. Бұл кезеңде Алтын, сіз бастаңыз, сұраққа құлақ тұрыңыз. Биология ғылымы нені зерттейді? Жердегі тіршілік көзі. Жердегі тіршілік көзі. Дұрыс емес. Биология ғылымы тірі ағзаны зерттейді. Сонымен келесі сұрақ. Көмекейдің жалғасы қалай аталады? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Көмекейдің жалғасы әр қарай кеңірдекке жалғасады. Солай ма? Сонымен әр қарай ойынымыз жалғастырамыз. Мәншүк Мәметованың азан шақырып қойған есімі? Дариға. Дұрыс емес. Мәншүк Мәметованың азан шақырып қойған есімі Мәнсия. Әр қарай, сізде екі мүмкіндік қалды. Алтын, ихтиология нені зерттейтін ғылым саласы? Өсімдіктерді? Дұрыс емес. Ихтиология балықтарды зерттейтін ғылым саласы. Сізде бір мүмкіндік бар, осыны пайдаланып қалуға тырысыңыз. Сұрақ. Америкаға алғаш жол ашқан саяхатшының есімі? Фернан Магеллан. Дұрыс емес. Американы алғаш ашқан Христофор Колумб. Ары қарай ойынды, аяулым, сіз жалғастырасыз, дайынсыз ба? Дайын. Онда дайын болсаңыз, сұраққа құлақ түріңіз. Асқазан қандай қызмет атқарады? Асқазан ас қорыту қызметін атқарады. Дұрыс, ас қорыту қызметін атқарады. Келесі сұрақ. 1967 жылы қазақ кино саласындағы тұңғыш жүлдені қай фильм иеленді?
Kan men ter? Dürüst emes. Bul balalardın süyüktü körken filmi Menin Atım Koja. Ar qaray oyınımız jalgastıramız. Ömür boyu mısıktan korkkan tarihi tulga. Jawab jok. Bul Napoleon Bonaparte ömür boyu mısıktan korku ötken eken. Sonumen kelesi sürak sizde eki mümkündük bar tağı da. Jel mayağa minip jer uyıktı izdegen kay jırau. Jawabınız? Asan Kayğı. Dürüs. Asan Kayğı. Kelesi sürak. Kazak'tın mın änin jinap notağa türgen kim? Ayoğlum sizden jawabınız tyndayık. Zataevich. Dürüs. Bul Zataevich bolatın. Siz jaqsı oyun körsettiniz ar qaray. Arujan, oyunda sizben jalgastırayık. Dayınsız mı? Ya, dayım. Jaqsı, onda suraqqa kulaq türüngüz. Tural Rusqulov jaylı jazılgan Şerhan Murtaza'nın romanı kılay atalat. Adasqan ömür. Dürüs emes. Bul Kızıl Jebe romanı. Oyundar qaray jalgastıramız. Muhtar Əwezovtun tunguş piyesası kılay ataldı. Cevabınız? Yenilik Kebek. Dürüst, Yenilik Kebek. Muhammed Hanafiya Kazak'tın kay olu ğalımının azan şakırıp koygan esimi. Şokhan Walikhanov. Dürüst, Şokhan Walikhanov. Adamın kay dene müşesi eş özülüksüz jumıs isteydi. Şürek. Dürüst. Dürüst. Jürek eş özülüksüz jumıs isteydi. Tağı bir sorak. Leonardo da Vinci Mona Lisa'nın yerinin neşe jıl salgan? On iki jıl salgan. Dürüst. Dürüst. Leonardo da Vinci Mona Lisa'nın yerinin 12 yıl boyu salgan eken. Kanday yengbek. Sonumen oyundar qaray Erasıl jalgastırat. Erasıl dayınsız ba? Evet. Onda kulaq türüp tıngdanız, muhiyat bolınız. Kanının yadrosu jok. Kızıl tüstü jasuşasına atanız. Jawab jok. Jawab jok. Eritrositler. Akan seri Ak Tokta piyesasının avtarı kim? Mırak Tularlı. Dürüst emes. Ғабит Мүсірепов. Келесі сұрақ. Ешқашан мектепке бармаған композитор. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Моцарт. Ешқашан мектепке бармаған екен. Сұрақты тыңдаңыз, сізде әлі екі мүмкіндік бар. Сәкен Сейфуллиннің шын есімі кім? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Сәкен Сейфуллиннің шын есімі Садуақас. Ары қарай ойын жалғастырамыз. Тағы бір мүмкіндік бар сізде. Маргарет Тэтчер қатаң талап қойғаны үшін оны қалай атады? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Көптеген жыл бойы Англияның премьер-министрі болған Маргарет Тэтчерді ел темір ханым, железная леди деп атайды. Сонымен өкінішті, Ерасыл, сіз ешқандай ұпай жимадыңыз, ары қарай ойынды Нұрай сіз жалғастырасыз. Дайынсыз ба? Иә. Yeah. Онда сұраққа құлақ түріңіз. Адамның тыныс алуына қажетті газ. Оттегі. Дұрыс. Оттегі. Дәм сезу рецепторлары қайда орналасқан? Тілде. Дұрыс. Дәм сезу рецепторлары адамның тілінде орналасқан. Келесі сұрақ. Жерасты темір жолы қалай аталады? Метро.
Дұрыс. Метро. Келесі сұрақ. Алғашқы велосипед неден жасалды? Темірден. Дұрыс емес. Бұл алғашқы велосипедтер ағаштан жасалған екен 1791 жылы. Сонымен сізде тағы бір мүмкіндік. Бала палуан деп халық кімге ат қойды? Балуан шолақ. Дұрыс емес. Қажымұқан мұңайтпасыпты бала палуан деп атаған екен. Міне құрметті көрермен, құрметті ойыншылар, біз блиц сұрақтар кезеңінде осылай аяқтадық. Сонымен келесі кезеңге кім өтті, ал кім осы жерден ойынды тоқтатады? Оны анықтау үшін алдымен экранға назар аударып, қатысушыларымыздың ұпай санын көріп алайық. Міне қатысушыларымыздың да ұпай сандары белгілі болды. Қазіргі уақытта Аружан 6 ұпай, Ерасыл 2 ұпай, Нұрай 3 ұпай, Алтын сізде мүлдем ұпай жоқ, ал Аяулым 5 ұпай иеленді. Міне екі кезең нәтижесі бойынша ұпай сандарының көрсеткіші осындай. Алтын сізде мүлдем ұпай жоқ. Сол себепті біз сізбен қоштасамыз. Өмірде сізге тек қана сәттіліктер тілейміз. Әрдайым жолыңыз болсын. Келіп бізге тамаша ойын өрнегін көрсеткеніңіз үшін рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Қазір бәріміз қолдап Алтынды ортамызға шақырайық. Апай, сіздің де көзіңізге жас келіп, қолбалжып, уайымдап, жаныңызды шүберекке түйіп тұрсыз ғой. Бірақ бұл сайыс. Қазір Алтынға білдірмеңіз енді. Алтын, анаңның қасына келсең. Қол шапақтайық. Жарайсың. Дегенмен де сен күткен сұрақтар келмеген сияқты, я? Я, мен күткен сұрақтар болмады, тосыннан келген сұрақтар болды. Құрметті көрермен, эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы. Біз хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Келесі кезеңге өтпес бұрын ойынымыздың шартын сіздерге түсіндіре кетейік. Экранда бір сурет шығады, сол суретте не болмаса кім бейнеленгенін тауып, дұрыс жауап беруге тырысасыздар. Әр дұрыс жауапқа бір ұпайдан беріледі. Алдыңғы кезеңде жинаған ұпай сандары сақталып, қосылады. Ойынның шарты түсінікті ме? Түсінікті. Олай болса, келесі кезең ол кім, бұл не? Сонымен құрметті көрермен, эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы. Біз жарысымызды ары қарай жалғастырамыз. Қазіргі сәтте бізбен 4 қатысушы ойынды ары қарай жалғастыруға сақадай сай дайын тұр. Сонымен Аружан, сіз бастаңыз. Қазір экранға шыққан суретте не бейнеленгенін табуыңыз керек. Сонымен ал, бұл кім? Меніңше Затаевичтің суреті. Дұрыс емес, дұрыс емес. Бұл... Бұл Уолт Дисней. Келесі сурет. Мұнда қандай көлік бейнеленген? Жауабыңыз. Тойота дейікші. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Бұл ежелгі Запорожец көлігі. Жақсы, келесі сұрақ. Келесі көрініс. Мына суретте не бейнеленген? Қымыз ішуге арналған тостақан. Нақты жауап? Тостақан. Дұрыс емес. Бұл әрине қымыз болсын, өзге де сұйықтықтарды құюға болатын қазақтың торсығы. Ой, торсық. Торсық. Сонымен ойындар қарай Ерасыл жалғастырат. Ерасыл, экранға назар аударыңыз, мұқият болыңыз, дұрыстап зер салыңыз. Бұл қандай топ? Жауап жоқ. Жауап жоқ? Бұл Дос Мұқасан тобы.
Ары қарай ойын жалғастырамыз. Ерасыл, кішкене мұқият болыңыз. Келесі көрініс. Мұнда не бейнеленген? Үтік. Дұрыс емес. Бұл үтік емес, бұл ингалятор деген құрал, медициналық. Сонымен ойында ары қарай жалғастырыңыз, сіздің енді тағы бір мүмкіндігіңіз қалды. Мұнда қандай құс бейнеленген? Попугай. Тотығыз. Қандай? Атауы, бұлардың енді әрқайсысының аты бар, түрі бар деген сияқты. Дұрыс емес. Бұл нақты какаду деген тотығыздың түрі. Ары қарай ойынды Нұрай жалғастырады. Нұрай, мұқият болыңыз, экранға зер салыңыз. Бұл не? Сіздің уақытыңыз өтті, ойлануға берілген. Нұрай? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Бұл йо-йо деген ойыншық. Йо-йо. Келесі сұрақ. Кесіртке? Кесіртке, бірақ нақты атауы бар жалпы. Хамелеон? Дұрыс емес. Бұл игуана. Үлкен кесіртке мысалға. Ары қарай, бұл не? Дермен. Дұрыс емес. Бұл кәдімгі қымыз пісетін көбі. Қымыз, май пісуге болатын мысалға. Жақсы, ойында ары қарай, аяулым. Өзіңіз жалғастырасыз, сол қапталда жалғыз өзіңіз қалдыңыз. Ары қарай, экранға назар аударайық. Мұқият болыңыз. Бұл кім? Әлихан Бөкейханов. Дұрыс, Әлихан Бөкейханов. Келесі көрініс. Чемодан? Дұрыс, чемодан. Кейс чемодан. Келесі көрініс. Бұл не? Көкек. Дұрыс емес, бұл көбелектің қуыршағы. Кокон дейді ғой мысалға, қуыршақ. Сонымен, міне, құрметті көрермен, 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының ол кім, бұл не кезеңі де осылай аяқталды. Ойыншыларымыз суретте жасырылған бейнелерді өкінішке қарай дұрыс таба алмады. Қазіргі кезде кім қандай ұпай иеленіп тұр? Сол бойынша біз ойынды кім тоқтатады, соны анықтайтын боламыз. Қазір экранға назар аударайық. Аружан 6 ұпай, Ерасыл 2 ұпай, Нұрай 3 ұпай, Аяулым 7 ұпай. Ойын шарты бойынша осы кезеңде бір ойыншы ойынды тоқтатады. Кімнің ұпай саны төмен, сол ойыннан шығады. Ерасыл, сізде қазір 2 ұпай бар. Сол себепті біз сізбен қоштасамыз. Өміріңізде тек қана сәттіліктер тілейміз, әрдайым жолыңыз бола берсін. Рахмет сізге, сау болыңыз. Ал осымен Ерасыл бұл ойынды осы жерден тоқтатты. Бойы ұзын, келбетті. Ерасыл, бірақ не кедергі болды? Үшінші кезеңде суреттерде, яғни көзім сәл нашар көргеннен суреттерді дұрыс көре алмадым. Сол себепті сәл көзімнің ақылдылығынан ба, өзімде сәл солай болып қалды. 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасын одан әрі жалғастырамыз. Бізде қазір 3 ойыншымыз қалды. Бақтарыңызды сынап, бүгінгі бағдарламаның жеңімпазы атануға барынша тырысыңыздар. Сонымен келесі кезекте жұлдыздан сұрақ кезеңі. Жұлдыздан сұрақ кезеңінің шарттарын түсіндіре кетейін. Қазір экранға елімізге танымал 3 жұлдыздың бейнесі шығады. Міне осы адамдар, осы жұлдыздар сіздерге сұрақ қояды. Сұрақты экраннан мұқият тыңдаңыздар. Ойлануға сіздерге мұрсат беріледі. Ойланып, дұрыс жауап беруге тырысыңыздар. Сонымен дайынсыздар ма? Иә.
Onda kazırgı sätte opay sanı en jogarı bolıp turgan oyunçımız tañdaw erkin iyelenet. Bizde en jogarı opay ayaulum sizde, sizde tañdawga mümkündük bar. Kay jıldızdın surağın tıñdağıñız kelet. Aydar Turganbek. Aydar Turganbek. Құрметті 21-ші ғасыр көш басшысы зияткерлік сайысының қатысушылары, сіздерге арнайы сұрағым бар. Микки Маус кейіпкерін дүниеге алып келген Уолт Дисней өмір бойы неден қорыққан? Aya oğlum sizge berilgen uaqta ayaqtaldı. Sizdin jawabınız? Tışkandan qorqqan. Jaqsa, durus jawabtı biz avtordun özinden tıñdayıq. Al endi jawabı müldem qızıq. Bunun jawabı tışkandan qattı qorqqan eken. Bärekeldi. Aya oğlum bärekeldi. Siz Aydar Mırzanın surağına durus jawab berdiñiz. Ar qaray oyında Arujan siz jalğastırasız. Kimdi tañdaysız? Murat Qoja. Murat Qoja. Suraqqa qulaq türeyik. 21-ci qəsr köşüb başçısı bağdarlamasının qatılımçılarına qandayı soraq. Qay qalımğa sənin ən yaxın dostun kim deyə soraq qoyğanda o matematika deyə cavab verdi. Arujan, cevabınızı tıñdayıq. Qazir oyımda iki matematik tur. Birin aytuuñız kerek, naqtı cevabınız. Endişe Arhimed. Dürüst cevabtı Murat Qoja Mırzanın özinden tıñdayıq. Dürüst cevabı Arhimed. Dürüst, dürüst. Arhimed. Menin en jaqın dosım matematika degen eken. Sizdin ikinci oylağan adamınız kim boldı? Sol qızıq bolıp tur bizge. Benim ikinci oylağan adamım Pifagor boldı. Jäne sol sıraqqa jawab bergim kelgen. Jawab men, biraq oylana kele Arhimed. Dürüst, siz dürüst tañdaw jasadıñız. Nuray, sizge Edil Anarbay'dıñ surağı. Kürmetti oquşlar, menin sizlerge surağım. Kazakta yer toqımnıñ bir neşe türü bar. Atap aytatın atım bolsaq, oyma yer toqım, Kurandı yer toqım, jäne aqbas yer toqım. Jäne de balalardı atqa minuge üyretu üşin koldanılatın yer toqımnıñ atın ata. Sizge berilgen uaqta ayaqtaldı. Nuray, sizdin jawabınız? Jawab joq. Jawab joq. Енді баланы атқа мінуге үйрететін ер тоқымның қандай қалай аталатынын бізге автордың өзі айтсын. Оқушылар, бұл сұрақтың дұрыс жауабы ашамай ер тоқым. Сонымен құрметті көрермен, эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы. Біздер міне келесі кезеңді де аяқталдық. Жұлдыздан сұрақ кезеңінде біздің ойыншыларымыз жұлдыздардың сұрағына бір қатарына жауап берді. Al қазіргі кезеңде қатысушылар қандай ұпай жинады екен экранға назар аударып, ойынды кім тоқтатады, соны біліп алайық. Қазіргі сәтте Аружан 8 ұпай, Нұрай 3 ұпай, Аяулым 9 ұпаймен алда келе жатыр. Ойынның шарты бойынша бір ойыншы осы кезеңде ойынды тоқтату керек. Нұрай, сіздің ұпай саныңыз төмен болғаны себепті біз сізбен қоштасамыз. Sizge barlıq jaqsılıqtardı, sättilikter tilaymız. Sağ bolıñız, rahmet sizge köp-köp. Jeñiske bir qadam qalğanda ne boldı? Qobaqju bot, kişkine. Negizi sıraqtar oñay bot, alayda sol qobaqjuğan näserinen jawab beruge kişkine qıynalıp qaldım.
Дегенмен де сенің ойын бойы жақсы көрсеткіш көрсеттің, кейбір сұрақтардың жауабын таптың, бірақ кейбір заттардың дейікші атауын таба алмадың. Неге? Білмедім. Қобақ жой сөйлеткен сияқты шоғжаныңа. Өйткені заттар негізі таныс болды. Білімдердің бағын сынайтын 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы. Біз бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Қазір кім мықты кезеңі. Құрметті ойыншылар, бұл кезең кім мықты деп аталады. Екеуіңіздің араңыздан, яғни кіл мықтылардың ішінен ең мықтыны анықтауымыз қажет. Бұл шешуші кезең, яғни финал деп айтуымызға болады. Осы кезеңде кім жеңеді, сол бүгінгі бағдарламаның жеңімпазы атанады. Ұпай санына қарамай, яғни ширек финалға өтуге мүмкіндік алады, алда сайысты жалғастыратын болады. Енді кім мықты кезеңінің ережесімен сіздерді таныстыра кетуге рұқсат етіңіздер. Қазір экранда 9 сан бейнеленген торгөз пайда болады. Сол торгөздің ішінен өздеріңіз бір санды таңдап, соның астында жасырылған сұраққа жауап берулеріңіз керек. Әр дұрыс жауапқа бір ұпайдан беріледі. Сонымен қатар ойынды бастамас бұрын сіздер X және 0-ді таңдап алуларыңыз қажет. Түсінікті ғой? Онда ұпай саны жоғары, сізде аяулым, сіз таңдау еркіңізде, сіз X-ті таңдайсыз ба, әлде 0-ді таңдайсыз ба? X-ті таңдайсыз. Жақсы, Аружан, сіз ойынды 0-мен жалғастырасыз. Міне, құрметті көрермен, эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы шешуші кезең кім мықты. Әзірге бізде 9 ұпаймен аяулым мықты болып келе жатыр. Сізге сәттілік тілейміз. Таңдау еркі сізде, ойынды өзіңіз бастаңыз. 7-ші яшықты таңдаймын. Қобыланды батырдың тұлпары. Аяулым негізі әдебиетке жақын еді, е? Жақын. Жүрмес пилам деп жүріп қойынды. Әдебиетке жақын. Қазақта әдебиет тарихқа өте жақын. Уақыт аяқталды. Сіздің жауабыңыз? Қобыланды батырдың тұлпары Тайбурыл. Дұрыс, Тайбурыл. Дұрыс, Тайбурыл. Аяулым, ойынды сіз ары қарай жалғастырасыз. Таңдау еркі өзіңізде. Тағы бір торгөзді таңдаңыз. 5-ші яшық. 5-ші яшық. Сұрақ. Вилла Велла деген не? Жауабыңыз. Қателеспесем, бұл дауылдың аты. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Құрметті қатысушылар, бұл кезеңнің үлкен бір ерекшелігі, үлкен бір мүмкіндігі. Ойыншы қателескен жағдайда қарсыласы бірден іліп алып кетіп, ары қарай жалғастырады. Яғни, егер осы сұрақтың жауабын сіз білетін болсаңыз, дұрыс жауапты айтып, бір ұпай иеленуге толық мүмкіндігіңіз бар. Сізге сұрақ, Вилла Велла деген не? Сіз білесіз бе? Бәлкі сәулет өнеріне қатысты шығар. Қалай? Сәулет өнеріне қатысты шығар бәлкі. Жоқ, дұрыс емес. Бұның дұрыс жауабы Вилла Велла деген Испаниядағы ең көне қамалдың аты екен. Испаниядағы ең көне қамал. Ойында сіз жалғастырасыз. Қай ұяшық таңдайсыз? Үшінші ұяшық. Үшінші ұяшық. Қазақ халқы ғасырлар бойы жан-жануарлардың іс-әрекетіне қарап ауа райын болжаған. Шаянның ұзақ уақыт бойы судан шығып жатуы нені білдіреді? Жауабыңыз? Меніңше, бұның жауабы ылғалды ауа райы болмаса, жауын шашының болуы. Дұрыс! Дұрыс! Жаңбыр жауатын болса,
шаяндар құрғаққа шығып жатады екен. Өте тамаша, сіз дұрыс жауап бердіңіз, ойындар қарай жалғастырасыз. 9-шы яшық. Жамбылдың өз баласына арнаған өлеңін атаңыз. Жауабыңыз. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Жауап жоқ дейді. Аяулым, бәлкім сіз білетін шығарсыз бұл сұрақтың жауабын. Ленинградтық өренім. Дұрыс емес. Ленинградтық өренім ол Ленинградтағы блокадаға арнап жазылған өлең болатын. Ал өзінің баласына арнаған өлеңі «Алғадай туралы әрбір ой» деген өлең. Есіңізде ме? Бар ма? Оқыдыңыздар ма? Оқығанбыз. Оқығансыздар, иә. Әттең. Жақсы. Ойынды арғарай аяулым сіз жалғастырасыз, таңдау еркі өзіңізде. 4-ші яшық. Жақсы. Естіген нәрсені ұмытпастыққа 4 түрлі себеп бар деп басталатын. Абайдың қай қара сөзі осылай басталады? Сонымен аяулым, Абайдың нешінші қара сөзі? Естіген нәрсені ұмытпастыққа 4 түрлі себеп бар деп басталады. Естіген нәрсені ұмытпастыққа 4 түрлі себеп бар деп басталатын Абайдың 31-ші қара сөзі. Дұрыс! Дұрыс! Аяулым, сіз таңдаңыз қай ұяшықты? Бір? Бір. Бірінші ұяшықты таңдады сұрағы. Орхон Енисей жазбалары қай тілде жазылған? Өте жеңіл сұрақ болды ғой деймін, аяулым. Сіздің жауабыңыз? Көне түркі тілінде. Дұрыс, көне түркі тілінде жазылған. Көне түркі тілінде жазылған. Міне, құрметті көрермен, эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы. Міне, біздің осы бүгінгі кезеңнің жеңімпазы да анықталды, ол аяулым. Құрмет, қошемет. Ойыншыларымыз ойын соңында қанша ұпай жинады екен, соны бір көріп алайық. Қазір экранға назар аударыңыздар. Аружан, сіз ойынды 9 ұпаймен аяқтадыңыз, ал аяулым 12 ұпай еленіп, бүгін жеңімпаз атандыңыз. Тағы да құтты болсын. Сонымен құрметті көрермен, қазір ортаға бүгінгі хабарымызға қатысқан барлық ойыншыларымызды шақырайық. Міне, құрметті көрермен, еліміздің ертеңі болар азаматтар, міне сіздердің алдарыңызда. Хабар арнасынан 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасын үздіксіз көріп жүруді ұмытпаңыз. Қазір біз бүгінгі жеңімпазымыз аяулым Мейрамхан қызын марапаттайық. Түркі тілдерінің тұңғыш сөздігін құрастырушы энциклопедист ғалым, атақты Диуани Лұғат ат түрік еңбегінің авторы Махмұт Қашқари, білімдінің сөзін тыңда, айтқанын үйрен, іске асыр деген екен. Ертеңгі күні ел тұтқасы болатын көшбасшыларымыз білімді, саналы және дана болсын. Ұлтым деген ұлдың артынан ерген ұлағатты ұлт болайық. Эфирде келесі кездескенше, сау-сәлемат болыңыздар.